Қазақстан Республикасы тәуелсіздігін мерекелеу аясында қалалық мектеп оқушылары арасында 40 айында басталған қалалық пікірталас қорытындыланып жеңімпаздар анықталды. Тақырып Алашорда және заманауи идея сабақтастығы. Пікірталас жастарды көшбасшылыққа тартудың бір жолы Алашорда және заманауи идея сабақтастығы атты сөз турниріне қала мектептерінен 12 мектеп қатысты. Мұнда бір командада жаңа көзқарас пікірсайыс мектебінің оқушылары, сондай-ақ мектеп дебат клубтарының жетекшілерінен тұратын аралас командалар бақ сынады. Ия, алғаш рет оқушы мен ұстаз бір топта сайысқа түсті. Өте бір керемет пікірсайыс өтті. Енді өздеріңіз білесіздер, пікірсайыс деген ол мына біздің жастарды көшбасшылыққа жол ашу деген сөз ғой, олардың осы қазіргі заманда біздің жастар ашық өздерінің ойдарын білуге ынталандырады, және де осы сауатты болуға, өздерінің ойларын ашық айтуға ынталандыратын. Шараның өтуіне Ақжол партиясы мұрындық болған. Пікірталас сайыста өзіміздің өскелең ұрпаққа сол Ақжол Алашордан ары қарай дамытуда, отанын сүюге, елін сүюге деген сондай бір жалғасып тауып жатыр. Қатысушылар Алашорда тарихына тереңнен сыр шертті. Оқиғаларын, мәліметтер мен атаулы даталарын зерделей отыра өзара додаға түсті. Бірінші орын қаламыздағы номер 25 жалпы орта білім беру мектебінің Ойдария командасы иеленді. Жақсы эксперимент болды деп ойлаймыз. Оқушылар да өздерінің деңгейін көрсете алды, мұғалімдер де лайықты ойын көрсетті. Жалпы бүгінгі тарих пәнімен байланысты өте жақсы деңгейде ойын болды деп ойлаймын. Сайыста жеңімпаз атанған командалар естелік сыйлықтармен марапатталды. Сонымен қатар барлық қатысушылар Павлодар дарына сертификаттарына ие болды. Мөлдір Сағидолла, Алексей Мехедов, Сиырт Сақпарат.